Және құрылыс министрлігінің мәліметінше қазір елімізде 650 мыңға жуық адам баспана кезегінде тұр. Оның 253 мыңы әлеуметтік осал топқа жатады. Өзгертілген заңға сай 13 санат 8-ге қысқарды. Сәйкесінше осы топқа жататындар бірдей басымдыққа ие болады. Заң қабылданғаннан кейін бұл санаттарға жататын азаматтардың кезегі тезірек жылжиды. Тиісінше жыл сайын тапсырылатын үйлердің 70% осы адамдарға үлестіріледі. Бұдан бөлек азаматтар 2017 жылдан бері сатып алу құқығынсыз берілген пәтерлерді жекешелендіре алады. Статистика бойынша елімізде мұндай 56 мың жан бар. Заң күшіне енгеннен кейін, яғни президент қол қойғаннан кейін 10 күннен кейін азаматтар, осындай үйде тұрып жатқан азаматтар жаңағыдай жекешелендіру бойынша арызбен әкімдіктерге жүгініп, әрі қарай жекешелендіру шарты арқылы тұрғын үйді өз аттарына ауыстырып алады. Жекешелендіру шарттары өзгеріссіз қалды, қолданыстағы механизм, яғни 10 жылға дейін ешқандай пайызсыз жаңағы бөліп төлеуге алуға болады. Әлеуметтік осал топтағы азаматтар ғана пәтерді жекешелендіре алады. Егер негізгі жалға алушы қайтыс болса, баспана әкімдікке өтпейді. Оны туыстары өз атына рәсімдей алады. Ал конкурс арқылы үй алғандар мерзімі аяқталған соң пәтерді босатуы керек. Сонымен бірге апаттық жағдайда деп танылған үйлерде тұрып жатқан азаматтар да үйін жекешелендіре алады. Қолданыстағы тұрғын үй заңнамасына сәйкес бірінші және екінші топтағы мүгедек коммуналдық тұрғын үйдің тегін жекешелендіре алады. Бұдан басқа заң жобасы аясында мүгедектігі бар балаларды тәрбиелеп отырған отбасыларға және